Бұл болша бағдарламасына 2000-ден аса үміткер құжат тапсырды, алайда тағайындалған стипендия саны 550. Сондықтан бүгіннен бастап тәуелсіз сараптама комиссиясы үміткерлерді іріктеу жұмысын бастады. Яғни ереже бойынша құжатын дер кезінде тапсырып, бірінші кезеңнен сәтті өткен үміткер екінші турда комиссия мүшелерінің сұрақтарына жауап беруі тиіс. Ереже бойынша сұрақтар барлық мамандық иесіне бірдей қойылады. Оларға дұрыс жауап беру үшін үміткер ел рәміздерін, Қазақстан тарихын толық меңгеріп, білім деңгейі жоғары болып, таңдаған кәсібін оқуға дайын болуы тиіс. Биылғы болашақ бағдарламасында біраз өзгерістер бар. Елбасы тапсырмасы бойынша осы жылдан бастап аталмыш бағдарлама бойынша шетелде тек магистранттар мен PhD докторанттар оқытылады. Біздің комиссияның құрамында бүгінгі таңда 50 адам енеді. Яғни әрбір жаңағы біздің басым мамандықтар тізбесіне енген мамандықтар бойынша мамандар даярлайтын, сол салаға жауап беретін министрліктердің сарапшылары біздің комиссияның құрамына кіреді.